7-ші сынып қан айналым мүшелері. Сұрақтың дұрыс жауабын табыңыз. Бірінші сұрақ. Шұбалшаңның қан айналым жүйесі арқа және қандай қан тамырлардан тұрады? А. Құрсақ, В. Бел, С. Жүрек. Дұрыс жауабы құрсақ. Келесі сұрақ. Шұбалшаң денесінің алдыңғы жағындағы 5 байланыстырғыш қан тамырлар ненің рөлін атқарады? А. Бүйректің, В. Жүректің, С. Артерияның. Дұрыс жауабы жүректің. Келесі сұрақ. Жүзім ұлуының жүрегі неше камералы? А. 1, В. 2, С. 3. Дұрыс жауабы 2. Ашық қан айналым жүйесінің ерекшелігі. А. Қан қысымының мүлдем болмауы, В. Қан қысымының төмен болуы, С. Қан қысымының жоғары болуы. Дұрыс жауабы қан қысымының төмен болуы. Келесі сұрақ. Өрмекшілердің жүрегі қандай пішінді? А. Шар тәрізді, В. Призма тәрізді, С. Түтікше тәрізді. Дұрыс жауабы түтікше тәрізді. Келесі 6-шы сұрақ. Жүректен қанды алып шығатын қан тамырлар қалай аталады? А. Капилляр, В. Вена, С. Артерия. Дұрыс жауабы артерия. Келесі соңғы сұрақ. Жүрекке қанды алып келетін тамыр қалай аталады? А. Капилляр, В. Вена, С. Артерия. Дұрыс жауабы вена.